армысыздар қадірлі көрермен. Абайдың жас бала анадан туғанда екі түрлі мінезбен туады деп басталатын жетінші сөзін жақсы білесіздер деп ойлаймын. Сонда айтады, жанды тәнге бас ұрғыздық, еш нәрсеге көңілмен қарамадық, көзбен де жақсы қарамадық. Көңіл айтып тұрса сенбедік, біреу ақыл айтса, ой тәңірай, кімнен артық дейсің? Дейміз де артығын білмейміз, айтып тұрса ұқпаймыз. Көкіректе сәуле жоқ, көңілде сенім жоқ. Құр көзбенен көрген біздің хайуан малдан неміз артық? Қайта бала күнімізде жақсы екенбіз, білсек те, білмесек те, білсек екен деген адамның баласы екенбіз. Енді осы күнде хайуаннан да жаманбыз. Хайуан білмейді, білемін деп таласпайды. Біз түк білмейміз, біз де білеміз деп надандығымызды білімділікке бермей таласқанда өлер тірілерімізді білмей күре тамырларымыз адырайтып кетеміз. Бұл Абай сөзі. Ал бұны бүгін айтып отырғанымыз көп дүниеге көзіміз жетпей тұрып шеке тамырды адырайту әдетке айналып кетті. Сара сөздің бүгінгі қонағы сенат депутаты, белгілі журналист Нұртөре Жүсіп. Қош келдіңіз. Нұртөре аға, жаңағы сөздің басын Абайдың жетінші сөзімен бастап отырғаным, бізде кейінгі кезде талас көбейіп кетті әр дүниеге. Мәселен, әсіресе дінге байланысты бір таласамыз, тілге байланысты бір таласамыз, мемлекеттің ішкі істеріне байланысты қырғын пікір пішен болып айналып жатады. Жаңа қырық пышақ болмасақ та енді қырық түрлі қауымдар қалыптасып кеткен сияқты болады. Бұл қайдан шықты? Бұрын бұндай емес едік қой. Сол Абай жарықтықтың енді 45 сөз ғой, қара сөз. Сол 45 сөзді зерделеп оқыған адам елдің бір сөзінде айтады, қазақтың екі түрлі сипаты артықшылық ретінде көрсетеді. Біреуі намысшылдығы. Осы намысқа тырысып әрекет қылатын жақсы тағылымымыз, қасиетіміз бар еді. Екіншісі, елдің ішінде елдің ағасы, топбасы деген адамдар болатын. Үлкен елдік мәселелерге келген кезде сондай адамдар пікір айтатында қалған соған тоқтап, соның артынан еретін. Екізген бір жыл бірді бердік деп, иә. Осы қасиет енді кеше біз үш тарихымызда отырлау кезеңдері, одан қалды кеңестік жүйедегі уақыттар, одан енді тәуелсіздіктің 30 жылдан бергі уақыттың аралығындағы даму жүру жолымызды қарасақ, жаңа есті кісілер, елдің сөзін сөйлейтін адамдардың бас шабылып, айдауға түсіп, түрмеге тоғытылып, 37-де аштыққа ұрынып, 37-де қырғынға, соның барлық салдары сол мына жылдар уақыт өткен кезде бәрібір сол шығады. Мына тектілік деген ұғым. Жаңа Абайдың айтатын осы елге енді былай қарасақ түсінікті ғой, енді елдің сөзін айта, екінің бірі емес, елдің сөзін есті адам айту керек дегенге келтіріп отыр Абай. Елдің ал енді осы қасиет, осы құрылым кетіп қалғаннан кейін кеше енді кедеймен теңестіреміз, бәрі бірдей болады. Байды кедейге теңестіреміз, кедейдің деңгейінде өмір сүруге бағыттаймыз деген ұрандарменен сол қазақтың алғыр азаматтарының көбісі басы пәлеге ұрынды, өздері құрбан болды көп адам. Оның арты соғысқа келді, соғыстан қанша адам басын жалмады. Соның бәрінен келген кезде жаңағы мына қазақты осы ұлт ретінде құрап отырған соның жүйесі, елдік жүйенің бұзылғандығының бір белгісі деп айтуға болады. Әрине жаңа пікір алуандығы деген бар, қазір көзқарастың алуандығы деген бар. Ол мына демократиялық елдердің бәрінде ондай нәрсе бар, бірақ олардың өзінде де мына көршілес отырған тіпті алысқа бармай ақ өзбек елінде жаңағы бұрынғы ұстап қалған дәстүрлі Англияның тарихына қарасаңыз да ол ана лордтардың сенаттағы недегі үлкен-үлкен кәдімгі нелер конгресстердегі пікір таластарына екінің бірі барып әңгіме айтып отқан жоқ қой. Сондықтан осындай қалыптың бұзылуының салдарынан
әр түрлі көзқарастың жетегінде кететін де жағдайымыз. Оның үстіне жаһандану деген мына бұл көп жағдайда бұрын Абай өмір сүрген қоғамда қазақтың тіршілігі өз жабық өзімен өзі былай қарағанда бір тоға тірлік болатын болса, қазір енді мүлдем ашылған, жалаңаштанған қоғамға келіп отырмыз ғой. Ақпараттық тасқынның астында қалған қоғамға тап болып отырмыз. Енді осындай кезде санаға түсіп отқан салмақ қандай? Ұлттың өзекті деген мәселелер қай жақта? Біздің қаузап жүрген, көтеріп жүрген күнделікті жаңағы ас үйден бастап, көшедегі таксиге дейінгі аралықтағы жүріп атқан әңгімеміздің деңгейі қандай? Тобырлық психология қандай? Ұлттың басын біріктіруге, жігерін жануға, жұмысын жүргізуге бағытталатын әңгіме қандай? Ахмет Байтұрсынұлы атамыздың жақсы білесіз ғой өзіңізде, мына ұлт намысы, жұрт жұмысы деген нәрселерге келгенде жаңа біз қандай елміз деп ана ғасырдың басында жазып отыр. Өзге озған елдерменен солармен бәсекелесіп, солардан қалмаймыз деп тіршілік қылудың орнына біз өз қотырымызды өзіміз қасып, өз жақсымызды өзіміз жамандап, өз тірлігімізді өзіміз жаңағы бір күйттік кеткен күйге түстік деген нәрселерді айтады. Міне Ахмет заманынан бері қарай қаралықта да мінекей бір ғасыр уақыт өтті. Не өзгерді деп қарай? Абай заманынан бергі уақыттың ішінде қазақ қоғамында қандай өзгеріс болды деп қарайтын болсаңыз, жаңағы сол Абай мінеген мінде, кемшілікте барлығы өзгеріп жоғалып, түбірімен жойылып кетпегенін де көресіз. Әрине заман өзгерді, технологиялар келіп жатыр, ақпарат алмасу дегенде мен жоқ. Бірақ ұлттың жаңағы күретамыры адырайып кететін, ақылға тоқтамайтын, бірлікке бойсынбайтын жағдайларының нәтижесі қайда барады? Осы жағын ойласаңыз, ол дін саласында да, тарих саласында да, тіл саласында да өз түйткілді талай мәселелер бар қазақ қоғамында. Мен бір қызларда да қай жыл бір үлкен конференция қатысып, кілең тарихшы, кілең білгір, кілең ғұлама сондай азаматтардың ортасына түсіп қалдым. Сосын ана кеудеп кетті, тарихты айтып, Шыңғыс ханнан ары кетті. Ол енді бір тарихшылар тұрып, тағы енді неше түрлі жаңа өздерінің болжамын айтып, долбарын айтып, сөйлеп атыр. Енді мен де бір құрмет қонағы ретінде шақырылып, маған да бір кезде сөз берді. Сосын мен айттым, мен енді тарихшы емеспін, ғалым емеспін, ғұлама. Бірақ бір нәрсені өзім қаперімде ұстап, сол сақ нетіп жүремін. Мына дінге тым тереңдеуге болмайды. Тарихқа тым тереңдеуге болмайды. Сосын суға тым тереңдеуге болмайды. Осы үш нәрседен сақтансақ дұрыс болар еді деп түсіп кетіп қалдым. Сол ғалымдардың бірі жаңағы не біткеннен кейін мына сыранаға келіп тұрып мен бетімді қалай жумаймын деп ана аэропортқа бара жатқан жолда сырдың бір сағасына тоқтап сол төмен қарай еңіске ентелеп түсемін деп барып күмп етіп жаңа неге суға қойып кетті кеудеден. Сол қасында бір азамат несінен ұстап тартып алды киімінен. Ар жағы сүлез кетіп қалса астына кетеді, оны балыққа жем болып кетеді, оны адам таппайды. Сол кейін ұшақтың үстіне отырып біраз өзін өзі келгеннен кейін күледі ғой, мен сіздің жаңағы суға тым тереңдеуге болмайды деген сөзіңізді енді түсініп отырмын деп. Сол сияқты жаңағы дін мәселесінде де, таным мәселесінде, жалпы ұлттың үнемі сол жадында тұратын мәселелер бар. Соған байланысты ала-құлалықтың көбеюі, пікір алуандығының әртүрлі сарынға кетіп жатқандығы, жаға жыртыспаса да қызыл кеңірдек болып айтса кететін жағдайлардың бар екендігін бәріміз көріп жүрміз ол жағынан алған кезде. Бірақ енді осы қайдан шыққан, маркс па ленин ба, сол біреу айтқан дін апиын деген де нәрсе бар. Ол қай кезде апиын болады? Егер адамның білім деңгейі жетпеген жағдайда, ілімі жетпеген жағдайда. Білмеген ушет дейді ғой қазақ. Міне сондай жағдайға келеді. Біз қазір қарасаңыз енді бәрін білетін сияқты. Барлық нәрседе тек жаңағы төтесінен қойып кетіп, төбесіне ойып кетіп әңгіме айтатын жағдайға дейін келіп жатқан себебі адамның өзі
bir kazaktın jaksı söz var. Öz menin bilgen kisi, ek kisige törelik aytadı. Biz özümüzden izdeu kerek er. Sol kezde gana barıp jaŋağı avul özüŋe öŋülü. Misal bärimiz mına sırt kiyiminin tazalığına mən beremiz. Kılavday bir deŋe jaŋa joq ketetin bolsa qağıp silkip taza ustauğa aq jağanı kirletpeuge ımtılamız ğoy. Sol siyaqtı jürekti kirletpeuge nege ımtılmaymız. Jürekti taza ustau üçin. Adamnın aynası jürek. İman jürekti degen. Энди осыған келген кездегі жаңа Абайдың айтқанда 45 қара сөзіндегі талаптар менен біз қаншалықты сәйкес келеміз? Осы мәселеде өте үлкен ой толғақты әртүрлі тақырыпқа жетелейді. Ал енді жаңағы бірде былай тартып, бірде былай тартып әртүрлі бір нәрсені, бір ақиқи нәрсенің өзін әртүрлі айтатын да жағдайлар бар. Мәселен, Жүсіпбек Аймауытов жаңа мәшһүр Жүсіпке келіпті. Сосын айтты, бір молдалар мына шариғаттың өзін бір молда былай айтады, бір молда былай айтады, осын қалай түсіндіріп бересі деп. Сонда мәшһүр Жүсіп айтқан екен, бір үш жолаушы келе жатыр екен. Үш жолаушы анандай жерде бір біреу айтыпты, мына ақ қардың несінде мына бір қоянға ұқсайды екен деп біріне. Екінші айтты, ақ бірақ анау жылқының бір тебінісінен қалған бір не ме деймін деп. Үшіншісі айтты, бұл өлген жылқының басы сияқты бір сол Әппақ, шөуді дейді, мәшһүр айтады, шөуді бірдей ақ екенін айтып тұр дейді, мойындап тұр дейді. Бірақ шөу үш түрлі айтып тұр ғой дейді. Иә, иә. Көрдіңіз бе? Былай қарасаңыз, бір дерек, бір оқиға, бір көрініс, бірақ үш түрлі байлам, үш түрлі көзқарас. Бір нәрсе, әшейін қар айдалада жатқан бір жаңағы қоянға ұқсас қардың үйіндісіне байланысты айтып отыр. Сол сияқты дүние осы дүние құбылысындағы қаншама нәрсеге әр адам әртүрлі. Мәселен, жаңа мына өсіп тұрған ағашты болмаса, неге қарасаңыз бір адам айтады, ой, қандай жақсы. Жаздың күні ыстықта көлеңке сая. Екінші адам айтады, мына ағаштың түк пайдасы жоқ. Е, жеміс бермейді. Не керегі бар? Көрдіңіз бе? Бір ағашқа екі түрлі пікір. Сол сияқты пікірлер, ой, көзқарас әртүрлі заманның несіне қазір үйіріміне түсіп кетіп отырмыз. Үйіріміне жұтылып бара жатқандай жағдайға да келіп жатыр. Иә, сол мені қорқытады. Жалпы мен ұғымымда біздің ұлттың ең басты құндылығы ол тәуелсіздік статусы. Қазіргідей алмағайып заманда көрші мемлекеттерде болып жатқан үлкен жаңа жуан елдердің ниеттерін әртүрлі пиғылдарын былайша айтқанда сезіп оқып көріп отырған кезде біздің өз ішімізден жаңағы намазды алай оқымайды былай оқиды я болмаса жаңағы киімді олай кимейді былай киеді деген сияқты бір болмайтын дүниелерге дауласып кетуіміз соған дауласып емес бір бірімізден жауласып кету қаупіміз бар осы мәселелерді көп ойландырады біздің де ата әжелеріміз намаз оқыды, әкеміз де намаз оқыды. Бірақ ол кісілер бір тыныш өздерінің жаңағы бір жаңағындай бір өздерінің бір ыңғайларында оқыған сияқты. Ораза ұстаған, ұстады барлығымыздан көріп өттік, бала кезімізден көріп өстік. Кеңес кезінде әлгі дінге қатты зиян тиді деп айтады ғой бірақ мен енді өз басым оған көзім жетпейді өйткені біздің ауылдың үлкен кісілері барлығы оқыды бірақ солар біреуге ежіктеп я болмаса біреуге жекіп мынаны былай істемейді былай істеватты деген естімеген екен енді қазір осы дүние көбейіп кеткені осы қауіп ертең бір түзелмес дүниеге әкеліп соқпайды ма енді сіз біз көрген қариялар олар таза тақуалықтың жолында болған мұсылмандықтың барлық шарттарын өтеуге ұстануға тырысып өткен адамдар деп айтуға болады қарияларымыз жалпы мұсылмандықтың өзінің шарты басты шарты ол бойсыну мына иман келтірудің өзінде үлкен мәселе бар мәселен біз жаңағы мұсылмандығымыздың белгісі қайсы дегенде ля иляха илля алла мухаммад расулла дегенді ауызбен айтып жүрекпен бекітеміз дейміз
сонымен бірге мына Алла Тағаланың тарапынан түскен кітаптарға иман келтірді. Оған дейін бізге дейін өткен ақырғы пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбар болса, соның алдындағы 124 000 пайғамбарға иман келтірді деп жатыр. Яғни Құранның өзі, исламның өзінің келуі де, дәуірлеуі де адамзат баласында тарихында осындайлық ең соңғы ақиқи дін ретінде келген бұл құбылыстың өзінің басты өлшемінде сол бір әрпі өзгермеген Құранның қағидаттары тұр ғой. Яғни Құран оған дейін түскен Інжілдің, Тәураттың барлығын соңынан түскен бекітуші, ана кітаптардағы түскен ілімдерді бекітуші негізгі қазіргі тілмен алдық, заңдық тілмен алатын болсақ, соңғы құжат деп есептеп қабылдауға болады. Енді осы тұрғыдан алған кезде жаңа ата бабаларымыздың дін ұстануыменен қазіргі жастарымыздың, замандастарымыздың жүріс тұрысындағы, өзіңіз айтып отырған жаңағы алай істеме, былай істеме деген сияқты жаңағы әрекеттердің екеуін салыстырып отыратын болсаң, үлкен кісілеріміздің біз ешқайсынан дөрекі түрде мен білемін, сен тыныш отыр деген сөзді айтқанын естіген жоқпыз. Иә. Бір. Екінші, өзінің көзқарасын, ұстанымын басқаға мәжбүрлеп таңғанын көрген жоқпыз, естіген жоқпыз. Құранның өзінің аятында бар. Сенің дінің өзіңе, менің дінім өзіме деген аяттар бар. Сондықтан бұл жердегі үлкен мәселе Құранды ілім ретінде оқып түсініп, және оны оқып түсініп білу үшін оның алдында жоғарыдан жарасушыдан түскен кітаптардың сипатын да, мазмұнын да жақсы білу керек қой адам. Біз көп жағдайда мына Құранның өзінің түсу барысында 23 жыл пайғамбарымызға түскен уақытта сүрелі аяттар әртүрлі жағдайда түскенін ескеру керек. Мәселен, яхудилерге басталатын, ей яхуди деп айтатын, ей мүминдер деп айтатын басталатын аяттар бар. Жаңа сол сияқты, ей Мұхаммед деп пайғамбарымыздың өзіне бағытталып айтылатын нәрселер бар. Әр түрлі оқиға, әр түрлі жағдайға байланысты түскеннен кейін оның сол ракурсында, соның сипатында алып қараудың орнына оны біз бүгінгі күнге әкеліп, мына жерде осындай деген, ары қарай дәлелін қайса, мына жерде нең қандай деген, мына қатып қалған қасаң түсініктердің аясында қалып қояды. Міне осыдан жаңағы түсініспеушіліктердің көбісі. Сосын діни радикализм деген нәрселер қазір өріс алып тұрған. Әлем енді көріп отырсыз ғой, қазір оның арты экстремизмге айналып кетіп жатыр. Түрлі тонды жамылған әлгі мал аласы сыртында, адам аласы ішінде деген ол жағынан да біз қайсысы анық, қайсысы қанық, қайсына біз мына ақпаратыңды да болмаса келіп жатқан дүниелерді саралап зерделеп санадан жүректен өткізудің орнына дабыраға, дүрмекке, елірмелікке, осы ғой көп айтса болды жаңа абай айтқандай, бізге өндіктеген нәрсеге қарай кетіп қалып жатқан арқымыз бар. Ал енді ондай жағдайда естер адамның сөзін кім тыңдайды, кім құлақ асады? Кешеде мысалы қаңтар оқиғасының кезінде де былай ей тоқтаңдар деген сөзді айтқандар да бар шығар, бірақ соны қаперіне алған, құлағын ілген адам бар ма? Біздің қоғамның ең қауіпті жаңағы бір неге келгені, шекті бір жағдайларға келгендігінің белгісі есті естер азаматтарды еленбеуі, олардың үнінің естілмей қалуы, сосын абыздық, ақсақалдық, мына ағалық, аталық сөздерді тоқтап айтатын, кәдімгі басып айтатын, қазақтың әлгі жөнге шақыратын, келеге келтіретін осы тірліктер, дәстүрінің барлығының кәдімгі быт шыт болып әлгі құмнан жасалған құмда ойнап әлгі неше түрлі құм жасалып құраған қораз сияқты шашылып қалады ғой. Тура сондай жағдайға дейін келіп жатқандығы
Ol endi ülken, ülken, ülken bir kauptardın basma deyip oylayım. Ütkene özü bir kez gelgen mına kurulguda toqpın jumıs deyitin nelerde mına predahrenitil degen bolat. İya. Saqtandırat dünya. Al endi sol predahrenitil bolmasa ana sizin jağa mikrovolnoy peşiñizde küyüp ketet. Компьютеріңізді күйіп кетеді, тоқтың кернеуі асып кеткен жағдайда. Сол қоғам да солай, өзінің кернеуінен шектен тыс асып кетпеу керек. Біз тым еліктегіштік бір бар жағы Американың құндылықтарын айтамыз, еркіндігін айтамыз, пікірталастарымыз, Еуропа жұртын мадақтаймыз. Қазір Жапонияға қайта-қайта тамсану жаңа біздің қоғамда солардың тәртібі, солардың жүйесі деген сияқты. Әлгі ішкі дүниелерін оқып отырсаң, кейбір ақпараттарды қарап отырсаң, олардың да жаңағы тамсанатын өз түгілетін тұстары бар екенін көресің. Дегенмен бір жалпы еліктеу, осы еліктеу біздің түбімізге жетпес пе екен деген қорқыныш бар. Біз үшін ең басты құндылық сол өзіміздің тәуелсіздігіміз осы. Әлгі мен айтамын, уақыт оздыру деген дүние бар деймін да. Жаңағы тарихта біз есеміз көп кеткен ұлтпыз. Енді бірақ сол тарихты түгендеп, өткен кезде анада кегім кетті, мынада кегім кетті отырсақ, ол жаңағы өзіңіз айтқандай тарихқа тереңдей берсек сол қалып қоямыз ғой деген. Осы еліктеушіліктен қалай арылсақ болады? Неге біз сол бір осы мінезден арылмай қойдық? Шоқан Уәлихановтың бір жазбасында осы қазақтың осы қасиетін мына бір жаңа нәрсе болса соған еліккіш болады деп жазған екен Шоқан. Мұның жақсы сипаты да бар. Егер біздің енді мысалы кешегі енді алыс қозамайық, осы өткен ғасырдың орта тұсында біздің қазақ баласы бұрын техникаға ат құлағында ойнаған қазақ баласы техниканың тілін білмеген жағдайлар болған. Соны меңгеруге механизатор болуға, бүкіл ауылда трактор айдауға, жаңа жер жыртатын құралдарды басқа барлығын осын мына бір бос тұрған неше болса соны тез меңгеріп алды. Одан құрылыс саласында үй соғу басқа да жаңа мына құрылыстың шебер нелер шықты. Біртін-біртін ғылым саласында кенжелеген нәрселердің орнын толтырып әр кезеңде солай толтырып келе жатты. Мына нарықтық кезең тәуелсіздіктің бастауымен бірге біздің бұрын менің егемен Қазақстанда жұмыс істегенде сол кездері 90-шы жылдары мен ешкімнің қолы болмаймын, ешкімге жалданбаймын, біреудің жұмысын істемеймін дейтін адам көп еді. Кәдімгі басын имей тұратын, аштан өлсем де мен біреудің жұмысын істемеймін деген. Ал нарықтың заманында біреудің жұмысы деген ұғым жоқ. Табыс. Табыс табу, отбасыңды асырау, тіршілігіңді жасау. Ол адамның күні адаммен деген біріне бірі тікелей байланысты дүние ғой. Осы жағынан келген кезде қазір қазақтың баласы кез келген егер жаңағы нені пайда келетін, табыса келетін жұмыс болса, баяғы 90-шы жылдардағы басын кегжитіп мен істемеймін деп тұрмайды. Жұмысын істейтін жағдайға келді. Бір. Екінші, сауда саттықты жасауға үйренбеген, ұят көретін. Бір мысалы ауласындағы алмасын әкеп сатқанды ұят көретін қазақ. Қазір ол кезде тіпті мына жолда кетіп бара жатсаңыз, қол көтерсеңіз, кез келген көліктің иесі әйтеуір жетер жеріңізге көк тиын ақы сұрамай апарып тастай салатын. Қазір барлық нәрсе ақылы. Барлық жерде сауданың тетіктері жұмыс істеп тұр. Кез келген жаңағы қазақ өмірінің қазіргі мына қымқуыт тірлігіне қарасаңыз, ақысыз нәрсе жоқ. Міне, бұл да біздің жаңағы Шоқанның айтқан мына жақсы сипаты деп отырған кез келген мына жаңа тың бұрын болмаған қаржы жүйесінде де біздің мықты қазақтың балалары, IT саласында да қазір қазақтың жақсы азаматтар шығып отыр. Жақсы дүниені меңгермек, игермек талабы бағана Абайдың бір сөзінен шыққан нәрсе. Екінші керісінше тым әсіре қызылға еру, оңғаққа еру дейді Абай. Міне бұл жағына келген кезде де біз қазір жастар қараңыз,
кино көрөтүн Корейин кинолору. Ерлик дейтин сонун кыздар менен жигиттердин кийими, алардын косметикасы, алардын эни, алардын Рене Корея, Оңтүстүк Корея ал өзүнүн мына өзүнүн тартымдылыгы менен өзүнүн өнүмдөрүнүн сапасы, жаксылыгы менен ал нарыкка кирип отур. Ал өз элинин пайдасы, өз улуттук мүддөсүн көздөп отурган нерсе. Иә. Биз энди ананын жылтырак жагына карай умтулуп атырбыз го. Жаңа өзүңүз айткан Жапондун өзү, мисалга Жапониянын эмгек корлугу жөнүндө жий айтабыз. Азыр Жапониядагы эң басты бас ауруу деп айтатын болсок, сол эмгек чектен тыш эмгек корлуктан кутула албай калган. Адамдар демалышка чыгуу дегенди билбейт. Эмгек демалышы деген алардын бизде мисалга белгиленген бир айлык эмгек демалышы болатын болсо, алар 20 күнге калыпташкан өздөрүнүн нелери бар. Сол 20 күн эмгек демалышына чыкпай жумуш иштей берет. Булайча айтканда робот сыякты жумушка басы менен берилип кеткен жагдайдан чыга албай жатыр. Түрлүү суицидтердин себеби Жапонияда сонун салдарынан. Мына көрүңүз бе, бир жумушта жүрүп жаңып кетти дейди. Тагы да абайдын әлгі әр нерсенин өзүнүн мөлчөрү бар, чеги бар. Мөлчөрүнөн ашса бир деген чыгат деген. Туура сондай жагдайга. Бир жагалаудан экинчи жагалауга жаңа бирден секирип өтүп кеткен сыяктуу аракет кой. Біріккен ұлттар ұйымындағы соңғы баяндамасында біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы жаңағы әр елдерде болып жатқан Құран өртеу оқиғаларын сынады. Сынап қана қойған жоқ, жалпы өзгенің сеніміне, өзгенің жаңағындай дініне, жалпы ұстанымына құрметпен қарау қажет екенін кәдімгі биік мінберден адамзатқа ортақ ең негізгі мінбер ғой. Сол жерден басып айтты. Ал әрине дұрыс пиғылдан, дұрыс ниеттен туып тұрған дүние ғой, бірақ осыдан біздің қоғам сабақ алады ма? Біз жаңағындай президентіміз айтқандай, біреудің сеніміне, біреудің ұстанымына құрметпен қарауды өзіміз қашан үйренеміз? Өйткені бізде байқасаңыз, көп дау, көп мәселелер содан шығып жатқан сияқты. Ай, сен бүйтпе, сен олай істеме, ананікі дұрыс, мынанікі дұрыс емес деген дүние. Мемлекет басшысының енді Біріккен Ұлттар Ұйымына жасаған барғанда айтқан сөздері өте маңызды. Және бұндай деңгейде исі мұсылман елдерінен дәл осылай мәлімдеме жасап, ашық пікірін ортаға салған, мен арғы бергі кезеңдерде есіме түспейді ондай адам, тұлға ондай. Міне бұның осының өзі де біздің Қазақстанның, қазақ елінің, жалпы әлемдік мына түрлі конфессия аралық мәселелерде діни жаңағы ұстанымдарды қадірлеу, құрметтеу, адамның сенім нанымын, адамзат баласының жалпы мына үлкен қазір өркениеттер қақтығысы деген нәрселер. Үлкен бұл әлі қазақтың ой бойлап болмаған нәрселер. Оның астарында неше түрлі болқыныстар, ағыстар жүріп жатқан, айтыстар, тартыстар, таластар жүріп жатқандар. Иә. Сондай уақытта және жаңағы кейін кезеңде Еуропа елдерінде мешіттерге қасиетті Құран-ы Кәрім кітапқа өртеуге, оны жаңағы хорлауға неше түрлі әрекеттер жасалып жатқан кезде президентіміздің мынандай Біріккен Ұлттар Ұйымының мінберінен мәселені төтесінен және ашық қоюының өзі де үлкен ерлік деп бағалауға болады. Өйткені бұл халықаралық деңгейде әлем жұртшылығы естіді. Қазақстан президентінің пікірін, байламын, түйінді сөзін естіді. Жай естіп қойған жоқ, бұл жаңағы әртүрлі сын қатерде тұрған, әлемдік жаһанданудың жанталасында жүрген адамзат баласын ойлантады деп ойлаймын. Көп елдердің басшылары қарап отырғанда, жаңағы кәдімгідей үйіп тыңдап отырғандығын байқайсың. Осының өзі мына енді бізге, Қазақстанның азаматтарына, қатарда жүрген осы өзіміздің қарагөз ағайынның өзіне де ол жай ғана теледидардан көру аз.
Бұл кісі бұны неге айтты? Оның ар жағындағы одан шығатын нәрселер қандай? Жалпы әлемдік ой, пікір, көзқарас, дүние таным, ұстаным деген нәрселерде қандай тенденциялар бар деген нәрсені осыған терең үңілу керек. Біз енді қазір мына дәстүрлі діндер съезінің секретариаты бар. Секретариатты біздің сенаттың төрағасы Мәулен Әшімбаев мырза басқарады. Мына өткен жолғы съезде мемлекет басшысы 2033 жылға дейінгі дәстүрлі діндерді дамытудың тұжырымдамасын жасау туралы съезде тапсырма берді. Бұл үлкен мәселе. Яғни алдағы 10 жылдың ішінде атқарылатын істерді нақтылау, межесін белгілеу. Ona bükül kavimdastıktı, bükül elim jırtçılığının janağı, her türlü din diyege, pikir diyege, köz qarasta, ustanımda, ağımda jürgenderdin oy talqısına osı tüzürümdama ülken azık bolat dep oylaymız. Jaqında endi Alla Bürtse Kazan ayında ol sekretariattın jeyinine ötet, so jerde de jobası talqıların tağı da pısıqtalatın bolat. Osınday qadamdardı Kazakistan ne üçin jasap atır? Өзіміздің ішімізде де шешілмеген түйінді түйткілдер аз емес қой. Бірақ біз Қазақстан тек жаңағы Ахмет замандағы, Абай замандағы томаға түйік Қазақстан емес қой қазір. Қазір ашық жаңа Біріккен Ұлттар ұйымының тең дәрежелі мүшесі әлемдік қауымдастықта өзінің үні бар мемлекетке айналып отырмыз. Демек біздің ол қолшақпарға, қаруға, болмаса бір жаңағы күшке сүйенетін заман емес. Мәмілемен, келісімменен, ақыл парасатпенен шешетін мәселелердің жаңағы күн тәртібіне шығуына түрткі болып отырғанда, мысалы дәстүрлі сол діндер съезінің енді 12 съезі өтті, алда 25-ші жылы 13-ші съезі өтеді мысалы. Сосы алғашқы неден бастап кейбір азаматтар не керегі бар? Не керегі бар осындай жиындарды Қазақстанға? Бұл елдің мысалға жаңа айталық бір үлкен айы ас, я бір үлкен бір жиым той болып атыр дейік. Әр ел өзі ат қосып соған қатысқысы келеді. Мысалы, біреулер шақыруға ілінбей назардан қағысқыда қалып қойып жатады мысалы. Сондай бүкіл қоғамдық, жаһандық құбылыстардың ортасынан табылған дұрыс па? Жоқ, анау шетінен барып маналар не істеп жатыр екен деп сығалап қарап тұрған дұрыс па? Сондықтан біздің елдің, мемлекеттің жасап отырған іс-әрекеттерінің барлығы да осы жаһандық құбылыстардың ортасынан табылу, сол арқылы ықпал әрекет ету, сол арқылы Қазақстанның мүддесін сақтауға ұмтылу, ұлттың мүддесін қорғауға ұмтылу. Осы жағына біздің азаматтар ойланып қарай бермейді, ат үсті пікір айта салады дейді жағдай. Мәселен Американың өзінде ана шіркеулер нелерге барғанда көреміз ғой. Америка Құрама Штаттарының туы барлық жерде ілулі тұрады. Шіркеудің ішінде де тұрады. Несінде. Енді дін менен мемлекет бөлек бұл қалай деген кезде олардың айтатын уәжі біздің дінімізді ұстануға осы мемлекет мүмкіндік беріп отыр. Қараңыз. Сондықтан да міне Қазақстан енді зайырлы мемлекет дейміз, бірақ соның ішінде 19 миллион, енді Алла қаласа 20 миллион болармыз. Осы 20 миллиондық меженің ішінде мысалға 14-15 миллионға жуығы мұсылман қауымының өкілдері екен Қазақстан. Яғни негізгі біздің дінімізді ұстануға мүмкіндік беріп отырғанда біз қазақ елі, қазақ мемлекет деп жаңағы жосынменен айтатын болсақ, онда біздің де өз дінімізге, өз ата салтымызға, ұлттық қалпымызға, құндылықтарымызға оның ішінде баса назар аударып, соны ұстанып отыратын жағдайға келетін уақытымызда келді. Өйткені абырамен де, дабырамен де жүре беруге болады. Дүрмекпенен де әртүрлі жаңағы ненің ыңғайында кете беруге болады. Мына асау өзендердің жаңағы сел болғанда тасыған кезде
ol yolunda turgan narsaga qaramaydı. Ağaç pa, börene pa, tas pa döngületip alıp ketet. Sol siyakta jahanning damuunda ol küçtüler gana, ruhu maktılar gana jañağı turup qalat. Sol osınday jantalaskan mına 21-nji asırdın zamanı hazır tipte mına endi jasanda intellekt degen narsalar keldi. Qarasaңız jaqında gana bir derek çıktı. 2035-nji jılı älem boyunca 300 milyon jumıs orny basaydı. 35-nji keledi. Sonunda endi adamın jasaytın, adamğa qatısı bar, adamın qatısumen atkarlatın sereketlerinin barın robot benen jasandı intellekttin yığına artılıp alan kezde al jumıssız kalan adam endi nansız kaladı. Onun kaup kateri tek gana baska elderde, alpaut memleketlerde gana bolıp Kazakstan'a timit dep kim aytıladı. Sonundan hazır abaydın jana birlik, aklığa birlik degen söz var. Ya malğa birlik emes. Malğa birlik emes. Ya. Ol mal, dünya ol onun birliği emes, aklığa birlik. Osı aklığa birlikte bizim mana endi 21-nji asırda hazırgı negizgi bizim ustanatın narsemiz, bizim alatın bağıtımız kanday degende alatın bolsak, birinciden eñbekkorluk. İkincisi joldawda qayta-qayta aytdı osı mesele. Joldawda da aytıp atır. Nege? Eñbeksiz bärbir iştiñe joq qoy. Kez kelgen endi damıgan alğa ketken eldin bulay tarihin köktü şolıp qarasaңız barlığında eñbek pen tärtiptin arqası tüpkülükte nätije. Biz aytamız aklımız köp, aklımız keyde qayda jumsarımız bilmey qalamız. Bir zamandasımız biri aytqan osı aql eger aqlı bolsa qoy ne bolar edi aqşağa tur aytqan aqlın aql. Сол сияқты мына ақылды жаңа бірлікке жұмса бірліккенде ойдың бірлігіне идеяларға мына заман көш кетіп бара жатыр. Қазақтың тілі жаңа жасанды интеллекттің тілі бола ала ма, бола алмай ма? Оның біздің IT мамандарымыздың даярлығы бар ма, соған жоқ па? Біз қай жерде қандай жаңағы тың нелерге ұлтыретінде өзіміздің неміз ұпайымыз түгендеу үшін атсалсаламыз, кіре аламыз. Қай жерден есеміз жібермейміз деген нәрселерге қазір мақтап ойланатын уақытқа келдік біз қазір. Бұл біреу жасап бермейді. Біреу келіп сіздің қазақтың осы мына әлемде жаңа жасанды интеллект ертең дамиды, бүкіл нәрселердің бәрін мына компьютерлеріңіз басқаларыңыздың барлығын реттеп берейік деп бір сырттан ешкім әкелмейді. Оны өзі, оны мемлекет басшысы өзінің жолдауында да айтты ғой. Қазақстанға игілікті ешкім сырттан ешкім әкеп бермейді. Өз азаматтарымыз жасайды деп. Енді осы тұрғыдан алған кезде өзіміздің сол игілігімізді ертеңгі ұрпақтың, оның ішінде әсіресе мына артымызда келе жатқан өскелең ұрпақ қандай жағдайда болады? Қапы қалып, айқап деп ана ғасырдың басында санын соққан аталарымыз құсып, мына ғасырда да солай әттеген-ай ананың бәрке неге қамданбадық деп отыра береміз? Мысалы, өкінішпенен. Осындай жағдайда жаңағы еңбекке тәртіпке жауапкершілікке осы жауапкершілік деген нәрсені мен баса айтқым келеді. Мойның алдың ба істі орында жауап бер. Қазір қараңыз Қазақстанның кез келген мына жаңа құрылыс саласы болсын, тұрмыс саласы болсын, басқа нәрсенің бәрінде де әкім қаралары, атқарған азаматтар, министрлер бәрі келеді, отырады, қызметін жарайды, абыройлы атқарса өсіп ары қарай кетеді. Бірақ артында бір былық шықса, шылық шықса, дұрыс болмаған нәрсе болса, сол атқарған кезден үшін жауап бере ме? Қытайда жақсы тәжірибе бар екен. Кез келген мемлекеттік қызметші өзінің атқарғысы айталық ерек әкім болдыңыз. 5 жыл Қостанайда басқардыңыз. Одан өсіп кеттіңіз Астанаға. Егер сол Қостанайда басқарған уақытыңызда сіздің жаңа салдырған мектебіңіз құлап жатса, ауруханаңыздың жаңағы жылуы дұрыс болмай жатса, жаңадан қызмет істеп жатқан әкім емес, сіздің кезіңізде болған, өйткені сіз жауап береді екенсіз. Міне сондықтан мына дербес жауапкершілік деген нәрседе біздің өмірде күн тәртібіне шығарылуы керек сияқты көрінеді маған. Сонда мысалы біз өзіміз айтамыз ғой кезінде, мысалға Өзбекәлі Жәнібектің кезінде мынандай нәрселер жасалды. Димекеңнің кезінде мына 40-47 қала тұрғызылды.
İlyas Omar'ın kезінде мына шай нәрселер істеді. Азаматтық артында қалған ісі мен ізіне баға беретін болсаңыз, сол айналып келген кезде сондай тірлік қой бәрде. Адам олып кетеді, бірақ артында оның ісі қалу керек, ізі қалу керек. Халқына, ұлтына жасаған жақсылығы, қамқорлығы білініп көрініп тұру керек. Мына осы тұрғыдан алған кезде мына өзі уақыт алмасып ғасыр, бір ғасырдан екінші ғасырлы өтетін кездерде, қай кезде де әр ғасырдың басы бір тосын құбылыстарға, неше түрлі оқиғаларға, жылдам бірінен кейін бірі болатын адам тіпті енді есте шошитын жағдайлардың несі құбылыстары болады екен. Содан кейін барып, жаңа ғасырдың орта тұсына келгенде, 50-60 жылдардың моғдарына келген кезде барып, ағыс ақырындап, өзеннің жаңа бір сабасына түскендей, өзі солай болып келеді екен де, сосын жаңа ғасырдың аяғына қарай мүлдем мамыражайланып кетеді екен. Ал жаңа ғасыр қайтадан туған кезде, қайтадан жаңадай өршіл талаптар, неше түрлі оқиғалар солай өріс алатын. Енді өткен ғасырда мысалы 17-ші жылғы қазан төңкерісі бар. Оның жауысы алдындағы жаңа жаһандық неше түрлі кикілжіңдер бар. Арты 40-шы 50-ші жылға дейінгі оқиғаны алып қараңыз. Соның дәлелі. Ол Ресейде де, ол Қазақстанда да, ол әлемнің қай мемлекетін алып қарасаңыз да сондай. Сонда бұның барлығы мынау жаратушының өзінің бір шегі, әлгі мына 18 мың ғалам дейміз ғой, соның айналысында жер шарының несінде құбылыстың өзінің бір сол бір тәртіпке, ретке бағытталғанда. Міне біз тап әзір енді мысалға биыл жаңа 21-22-23-те 100 ғасыр ашаршылықтың алғашқы соққысы тиген кезең. Сол екі ортаға келіп тұрмыз. Осындай кезде елдің азық-түлік қауіпсіздігі, энергетикалық қауіпсіздігі, елдің ұлттық қауіпсіздік мәселелері деген нәрселердің бәрі қайдан тағы да алдымызға шығып отыр. Ана ғасырдың басында болған оқиғалардың мен қазіргі мына әлемдегі жүріп жатқан оқиғалардың қазақтың басындағы жағдайларда бір сабақтас сондай неменен келе жатыр. Қайталануға жақындап тұр, ұқсастық бар. Ұқсастықтар бар. Бірақ Құдай жаңағы енді әртүрлі әлгі неден сақтасын. Тосын апат күлпеттерінен сақтасын. Мың пәледен сақтай көр деп отырамыз ғой. Нұртар аға, мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Енді сұхбатқа бөлінген уақыт та аяқталған екен. Өткен жолғы президент өзінің жолдауында өткендегі осы мәдениет туралы айтып өтті. Мәдениетті халық болуымыз керек. Әсіресе жастарымыз мәдениетті болу керек деген дүниені айтты. Осы билікке келгелі бұл кісі адал еңбек, жаңағыдай өзіңіз айтқан еңбекқорлық мәселелерін насихаттап келеді. Менде мынандай ой болады, кейде біз сәби ұлт сияқтымыз, әлі бір сәби қоғам сияқты, өйткені контрасттар өте үлкен. Оқып кеткен, шетел аралап, жаңағы шетелге шығып үлкен компанияда, үлкен корпорацияларда жұмыс істеп жатқан біздің қазақтың қыз жігіттері бар, жастары бар, жасамыстары бар, ғалымдарымыз бар. Сол сияқты сол жаңағыдай үлкен бір деңгейге жеткен топтар да бар. Жаңағы бұл кәсіпте болсын, байлықта болсын, сол сияқты ішіне қол жеткізе алмай қалған әлеуметтік әлжуаз топтар да бар. Рас қой, енді барлығын көріп отырмыз. Сәби дейтінім, сәби санасындағы сәби ұлт дейтінім, мысалы бір болмайтын дүниелерде осы бүгінгідей мысалы орамал тағу қажет па жоқ па, сақал қою дұрыс па жоқ па деген мәселелерді талқылап, менің ойымша енді біздің мынау бәлен жылда тәуелсіздікте оның алдында да енді жоқтан пайда болған ұлт емеспіз ғой. Бәлен жыл тарихта келе жатқан, санамыз соғып келе жатқан, бір бірімен дамып кетті. Сондай кездер анау өзім күліп едім, сонша әлгі пандемия кезінде көшені улап жүрген жігітті түнде біреудің тепкілеп жүрген, сендер мені улап жүрсіңдер деп, сол сәбилік қой енді. Ол өзіне бірге өзін улап жүрген болып есептелмейді ме мысалы? Сондай осы контрасттарды қайтсек жоямыз? Қысқа жауап бересіз бе? Бұның жауабы әрине жаңағы мемлекет басшысының бір мінесе жолдауларында айтты, ұлттың жаңа болмысы деген. Жаңа ғасырдағы жаңа болмыс қандай болу керек деген. Енді ұмытпасам 7-8 мәселені айтты. Оның ішінде жаңа білімді болу, тәртіп
meselesi, yingbek meselesi, cevapkarlık meselesi, dinin sağ boluğu degen siyakta kadınlar nelerde alga tarttı oy. Sol kaidatlar, sol talaptardı her otbasa ustanu gerek, koldanu gerek. Birinin şarvası emes. Her kazaktın balasının şarvası. Her kazaktın estiyar azamatın. Abaydın tağayın alıp gelinde adam balam deseniz ya künüge özünüzge bir ret, bolmasa aptasına, bolmasa ayına, tipti bolmağanda jılına bir ret esep berip oturunuz degen baylamına kelip tirelemiz. Sonundan barlık mersede jürekti tazastau, körkön minezde bolu, sonmen birge tabısta, turmusta, durustau üşün jahan jurtunun jasap jatkan hareketlerinden kalmay umtulu, namısqa salıp umtulu onun içinde. Men kazakın balasım o, nege kem balamız? Nege biz analarımız teng bolmaymız degen talapty özüne koyu degen mesele. Öte özekti koy dep oylaym. Özün öz kayrap arkılı, özün jigeriñdi janıp arkılı, namısına jügünüp arkılı, jürekiñdi sol jañağı taza ustau arkılı osı memleket başçısı aytkan talaptardı, tilekterdi biziñ kazak kavmı, jas urpağı äsiresе kabıl aluu tiyiş jäne sonu sırttan bakılaушы bolmay, sonun ortasında bolu kabın jasau kerek koy dep oylaym. Rahmet Batыр аға. Келіп, сұхбат бергеніңізге, осындай ой пікірлеріңізбен бөліскеніңізге, жаңағы сөздің бастапқысында айтып өткен нақыл сөзіңіз өте ғажап екен, оны өзімізде арамызда айтып жүретін боламыз. Ол жаңағы дінге тереңденбе, тарихқа тереңденбе, суға тереңденбе. Жақсы екен. Қадірлі көрермен, бүгін біздің Сара сөзінің студиясында Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, журналист, қоғамға сыйлы азамат Нұртөре Байтілесұлы Жүсіп болды. Сара сөзді көріп салмақты пікірлерге құлақ түре жүріңіздер, амандық болсын.